Енді Түркістан облысы жаңалықтарымен жалғастырса, Қазығұрт ауданында сазан балығын саудалау маусымы басталды. Ауданда балық өсіру қолға алынып, Шымкент қаласы, Сарыағаш, Келес аудандарындағы балық қору орындарына сатылымға шыққан. Аймақтағы шаруалар алтын көз мерекесін атап өтті. Мерекеге орай ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрмеңкесі өтті. Орталық алаңда ауыл шаруашылығы жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Жәрмеңкеде көкөніс, ет, құс еті, сүт өнімдері және жеміс-жидек, бақша мен дәнді дақылдар, картоп, сәбіз, жұмыртқа барлығы аудан тұрғындарына қол жетімді бағада ұсынылды. Сонымен қатар асыл тұқымды қой көрмесі ұсынылды, ал ауыл шаруашылық техникасының көрмесі қойылды. 70 мың сазан балықтар және 5 мың амур балықтары, сондай-ақ 3 мыңдай талсулы балықтарын өсіріп жатырмыз. Биылғы жоспарымыз бойынша 20 тоннадан астам тауарлы сазан балықтарын саудалау жоспарымызда бар. Ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің алдында өнім көлемін артыру секілді үлкен міндет тұр, деді аудан әкімі. Оған елдің бірлігі, халықтың ынтымағы және көпшіліктің қажырлы қызметінің арқасында жететін боламыз, деп барша аудан тұрғындарын берекелі де мерекелі алтын күз мерекесімен құттықтап, үздік ауыл округтері мен шаруа қожалықтарын марапаттады. Ауданның ауыл шаруашылығы нақты көлем индексі 196%-ға жетіп, өнім көлемі 52,1 миллиард теңгені құрады. Жемшиде көкөніс өсіру, жылыжайлар көлемін арттыру бағытында да елеулі жұмыстар атқарылды. Ауданымызда егін шаруашылығымен қатар мал шаруашылығы дамытуға ерекше көңіл бөлініп келеді. Көктем шыға кетпенін күнге күйдіріп еңбектенген шаруалар ала жаздай алқабын баптап, қоңыр күзде жиын терім уақытында жылдық азығын еселеп, еңсеріп алды. Бұл еңбеккерлер үшін молшылық айы болып саналады. Егінін жинап, төл басын көбейтіп, еңбегінің жемісін табиғаттың сарқылмас сыйын көретін де осы шақ. Қазығұрт ауданынан Лаура Сарман, Мадияр Жаппарханов, жаңалықтар.